Два, один. Начали. Now show me. One, two, three, go. Жалпы, бүгінге көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күй тамаша, мықты команда, мықты проект. Йоу, біз кезең, біз бақыттымыз деймін ба, иә. Арамызда біздің болсын батыр, көре сала бірден кеттің шатыр. Шығармашылығымызбен жалпы еркіндікті көрсеткіміз келеді. Өзімнің ішкі күйімді бергім келеді барынша шынайы түрде. Өзіңді іздеу, табу. Менің шығармашылығымда шекара жоқ. Ғаламторда толған Каспий мені іздеуде таңнан кешке. Қара, үйтіп өтемін, бүйтіп өтемін, қап қара қызыл. Өнер ол адамның ішкі жүрегінің айнасы ғой. Каспий сияқты қолдаушылар, демеушілер болғаны, бұл өнер адамдары үшін үлкен бір күш болады, үлкен бір қолдау болады. Қолдау болған жерде, әрине, адамның өз ісін жасауға деген құлшынысы арта түседі. Каспий жағасы, толқындар асып, балықшылар да қармағын тасып, ал мен отырмын Каспийге ғашық. Мүмкін, саған керегі Каспий.